Арна құрметті көрермен, эфирде менің Қазақстаным. Біз бағдарламамызда республикамыздың этно-мәдени бірлестерінде атқарылып жатқан маңызды істер туралы, Қазақстан халқы ассамблеясының қызметі жайлы және қоғамымызда бейбітшілік пен бірлік сақтаудың маңызы жөнінде әңгіме қозғаймыз. Алдағы жарты сағатта сіздердің назарларыңызға мына тақырыптарды ұсынамыз. Бұл менің Қазақстаным дейді Алматыдағы аналар үйінің үйлестірушісі Аминат Шапуева. Айшықты оқиға. Алматыда Қазақстан халқы ассамблеясының республикалық мәжілісі өтті. Ұлттық тағам. Қырым татарларының ұлттық тағамын әзірлейміз. Біздің тележобамыздың басты мақсаты өзімізбен қатар еңбек етіп, ұрпақ өсіріп, елімізде атқарылып жатқан игі істерге мүмкіндігінше үлес қосып жүрген қарапайым қазақстандықтар туралы әңгімелеу. Солардың бірі Алматы қаласының тұрғыны, Балқар ұлтының өкілі Аминат Жапуева. Қазір Қазақстанда 25 аналар үй бар. Оның төртеуі Алматы қаласында. Аминат Жапуева қаладағы нөмірі 2-ші және 5-ші аналар дағдарыс үйлерінің үйлестірушісі. Аналар үйінің басты мақсаты еліміздегі жетім балалар санын азайту. Сондай-ақ түрлі себептермен ер азаматтардан алданып қалған, жағдайы төмен, жұмыссыз, баспанасыз жас аналарға қолдау көрсетіп, нәрестесінен ажырамауына көмектесу. Әйел зат үшін ана атанудан артық бақыт жоқ. Кейбір аналардың бейкүнә бөпесін тағдыр тәлкегіне тастап кетуі адам жанын ауыртады дейді Аминат Сейпуллағызы. Сондықтан ол сәбилерді ананың аялы алақанынан ажыратпауға бар күш жігерін жұмсап жүр. Қазақстанда бұрын ата бабам заманнан бастап балалар үй жоқ болған. Неге қазір балалар үй көбейіп кетті? Неге осы тастамды бала көбейіп кетті? Уақытысында қол соса, көмек қолын соса, біз ойлаймыз, бұл баласын мүлден тастамайды деп, бас тартпайды деп. Біз Алматы бойынша бүкіл перзентханалармен, поликлиникалармен жұмыс істеп келе жатырмыз. Ол кісілердің алдында осындай жас қыз отырса, баладан бас тартайын деп отырмын. Перзентханада жұмыс істеп жатқан кісілер звондайды. Сіз келе аласыз ба? Осы қызбен жұмыс істей бере аласыз ба? Біз барамыз. Мен барамын, психологпен бірге шығамыз. Шыққанда сол қыздармен біз сөйлесеміз, айтамыз. Шынымды айтсам, 100%-ның қызы 100% бізге келеді. 17 мен 30 жас аралығындағы кездейсоқ жүкті болып, аман есен босанған жас аналар, аналар үйінде 18 айға дейін тұрады. Оларға азық түлік, сәбилердің киім кешектері тегін беріліп, дәрігерлер, психологтар мен заңгерлер көмектеседі. Соңғы жылдары бірде-бір қыз баласын тастаған жоқ деп қуанат Аминат. Ол күн сайын кем дегенде бір-екі рет балалардың қасында болып, олардың жағдайынан хабардар болуға тырысады. Аналар үйінде қазақтың салт-дәстүрі бойынша сәбиді қырқынан шығару, тұсауын кесу рәсімдері де жасалады екен. Бізге келет қыздар мүмкін бір жеке куәлігі де жоқ. Туған куәлігі жоқ, түкте жоқ. Бір сіз документсіз келеді бізге қыздар. Сол кезде жүгіресің документін істеп, документі болсын. Анасында документ болмаса, балада документ болмайды. Сонымен жүгіресің, шаршайсың. Жұмысқа келгенде отырасың, шаршап отырасың. Ана еңбектеп жүрген, жүріп тайтай жүріп келе жатқан балалар үстіңе шығып, апа деп алдынан шықса, бәрін ұмытасың. Шынында айтып, мұнтасың бәрін, мұнтасың, құшақта баласың, иіске баласың да сөйін қайтырын жиналасың да жұмысқа шыға берісің. Аналар үйінде тігін цехы бар, қыздар мұнда істігі дүйренеді. Сонымен қатар компьютер маманы, шаштараз, аспаз, бухгалтер мамандықтарын даярлайтын курстарда оқып, белгілі бір кәсіпті меңгеріп шығады. Бұл келешекте қиналмай жұмысқа орналасуға мүмкіндік береді. Аминат сол жұмыс, осы ана үйінің жұмысын жақсы біледі. Қыздарға енді көмек бергенде документін істейді, жұмысқа орналастырады. Егер екі қабат әйел туып жатса, соның жаңағы туатын несіне барып қатысады. Аналарды әке шешесімен табыстырады да кездестіріп, солармен бірге татуластырып, анасымен қосып жібереді. Аминат енді бізге де көмектеседі, көп жағынан
білмеген сұрақтарымызды біз Аминаттан сұраймыз. Ең бірінші келгенде баланы қалай қарау керек деп, оның да көмектеседі, баланы қалай орау керек екен, оның да көрсетеді. Ана жағынан, ана сияқты болып осы жас әйелдерге ана махаббатын қатты көрсетеді. Жалпы Аминат апайымыз бізде жүрегі кең адам деп айтсақ та болады, потому что осында балдарды, қыздарды, өзінің қызынан, өзінің немересінен де кем көрмейді деп ойлаймын мен өзім. Таңертең келгеннен барлығын бір-бірден көріп, қыздардың бәрімен бір-біріне сөйлесіп, не жағдай болып жатыр, не болып жатыр, олардың бәрін біліп отырады Аминат апай. Қыздардың жеке-жеке өздерімен сөйлесіп, Аминат апай бірден үйге кіріп келгеннен уже қыздардың біледі, көңіл күйі қалай қыздардың. Көңкейлер жоқ болса, өзінің кабинетіне келіп алып сөйлеседі, не болды, не жағдай, соларын бәрін сұрап. Аминат Джаппуева Талдықорған облысында дүниеге келген. Қаныш Сәтбаев атындағы орта мектепті тәмамдағаннан кейін қаладағы педагогикалық училищеде білім алады. Кейіннен туған ауылындағы мектепте 14 жыл мұғалім болып жұмыс істейді. Сол жылдары қазақ жігіті Жанарбек Ынтықбаевпен тұрмыс құрады. Бастапқыда қайын жұрты балқар қызына құда түсуге қобалжыған көрінеді, бірақ қазақ тілінде еркін сөйлеп, ұлттық салт-дәстүрін жақсы меңгерген жас келін көп уақыт өтпей-ақ ата енесінің көңілінен шыққан. Мамам өзі қазақ, әкем балқар, біз үйде көбінесе орысша сөйлейтінбіз. Орысша сөйлегенде мамамның мамасы тірі болатын, ол кісі, ол кісімен біз қазақша сөйлейміз. Мамамыз бізді үйретті. Мен жолдасымда қазақ. Ол кісімен, бірақ та біз орысша сөйлесіп жүргенбіз, но енем атам ол кісілермен тек қана қазақша сөйлейтінбіз. Басында ата енем қорықты, басқа ұлт деп, оның дәстүрлері қандай, оларың заңдары қандай деп білмейміз деп. Енді бізге келіп құда болып түскеннен кейін әкем сразу айтты, бізде мынандай салт қоятын жоқ, өзіңіз қазақша, біз Қазақстанда тұрып жатқаннан кейін біз уже өзімізді қазақ болып кеттік деп тойдың қазақша жасады. Сиыр сауу, май шайқау, оның бәрін біз білеміз, оның бәрін бізге үйреткен. Но бірақ та ең бірінші мені енем сұрағанда сиыр сауып келсеңде, біз он жақтан отырамыз сиырға, а енем сол жақтан отырады. Сонда шынымды айтайын, сиыр мені қабылдамады ма или берген жоқ, сүт берген жоқ. Сонда енем айтты, аға деп көте, мен өзім сауамын деп. Өзі сау жүрді сиырды, қалған үйдің жұмысын өзім істейтінбіз. Аминат Сипуллақызы 1998 жылы отбасымен Алматыға қоныс аударып, қаладағы нөмір 117 орта мектепте бастауыш сынып мұғалімі болып жұмысқа орналасады. Кейін 10 жылға жуық Алматы облыстық нөмірі 1 балалар үйінде директордың оқу ісі жөніндегі орынбасары болып қызмет атқарады. Ал 2013 жылы осы аналар үйіне жұмысқа келіпті. Аминат Джаппуеваның бір ұлы бар. Ол Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің 3-ші курс студенті. Бұл кісінің бір ерекшелігі сол, шыны керек тәртіп. Үйде қандай тәртіп, жұмыста да сондай тәртіп. Бұл кісінің шыны керек сұранысы дейміз. Мына табалдықтан аттағаннан кейін жұмыс бәрі есіктің ар жағында қалды. Үйге келгеннен кейін адам демалу керек. Сондай нәрселер бір ерекшелігі бар. Енді бар жағынан бұл кісі баршылығы. Өз ұлттық тамақтарын жасайды, қазақтар. Енді бұл кісі әкесі шешесімен қазақтардың ішінде өскеннен кейін енді қазақшада балқар жағынан енді тең. Аминат Джаппуеваның ата-бабалары Қазақстанға 1944 жылы Кавказдан қоныс аударған. Ол кезде әкесі бар жоғы 2 жаста ғана екен. Бүгінде Джаппуевтар әулеті өсіп өніп жатыр. Аминат Джаппуеваның ағасы 1982 жылы Кавказға көшіп кеткен болатын. Дегенмен туған жеріне жиі келіп тұрады. Адамды адам ететін жүректегі мейірім мен қайырымдылық, сол бауырмалдық қазақ халқының табиғатында, қанында бар. Біздің әулет сол жақсылықты ұмытпайды, дейді ол. Мен әкем 44 жылы Кавказдан көшірген енді біздің Сталин уақытысында. Мен әкем 8 марта көшірді ғой енді. Мейрам Сейф ұлақты, Аминаттың әкесін, Хайб ұлақты, қарындастары Захираны, шешесімен
Алматыға көшіреді. Мен әкем емеш қазаққа, Талдықорған облысы Киров ауданы емеш қазақ елді. А мен әкем мәжіп, туысқаны, барған туысқаны өлі қайтыс болады. Я, қайтыс болады. Сонда бір қазақ кісі қарайтты қал жағдайына, әй балам, кел мен үйіме дейтті, үйіне алып келеді. Мен әкем кезі өз айтты маған, өзі кәртегенде көп қазда. Сонда айтты ғой, ой, көп заман тамаққа тоймай жүргенім, сол күні жедім дейді. Ет асылып. Сонымен Кавказға көшкеннен кейін енді 25 жыл өмір сүремін де. Бір күн болмады ғой енді Қазақстанда есіме түспегенім. Бір күн, шын айтайын енді, бір күнде болған жоқ. Есімізде Қазақстан, Қазақстан, сөзіміз үйде Қазақстан, Қазақстан, Қазақстан. Аминат Жаппуева бос уақыты бола қалса, үй шаруасымен айналысады, сүйікті гүлдерін күтіп баптайды. Ол гүл өсірумен 2004 жылы балалар үйінде жұмыс істеп жүрген кезінен бастап айналысқан. Сол жерде балалармен бірге мынандай женское счастье дейді ғой, әйелдің бақыты деп. Содан бастап бір кішкентай горшокқа отырғызып, сол балаларымызбен бәрі күтіп өсіргенбіз. Сонымен балалар қызыққаннан кейін ақырындап-ақырындап гүлді көбейттік. Әйел бақыты гүл маған өте ұнай. Неге десеңіз, бұның гүлдің өзі өте ерекше. Әйел бақыты гүл дегенде менде бір жақсылық болады. Или бір алыстан келет қонақ. Или туған туысқандарым бір қуанышы болады. Мен өзім соған ырымдап отырамын да осы гүлде. Сол гүл дегенде мен өзім айтам, бірдеңке болады біздің үйде, бір жақсылық болады деп. Енді мына гүліміз гүл дегенде мына алыстан Кавказдан ағам келіп отыр. Бала өмір гүлі. Аминат Жаппуева тек үй гүлдеріне ғана емес, өмір гүлдеріне де күтім жасап, мейіріміне бөлеп жүрген жан. Бала біздің болашағымыз. Болашағымызға немқұрайлы қарауға болмайды. Бұл Аминат Жаппуеваның өмірлік ұстанымы. Айшықты оқиға тұрақты айдарымызда біз Қазақстанның этно-мәдени бірлестіктеріндегі оқиғалар жайлы, Қазақстан Халық Ассамблеясының іс шаралары мен жаңа бастамалары, және мәдениет, ғылым және білім салаларындағы халықаралық жобалар туралы әңгімелейміз. Біздің тілшілеріміз бұл жолда ең қызықты жаңалықтармен таныстырады. Алматыдағы достық үйінде Қазақстан халқы ассамблеясы хатшылығының меңгерушісі Дархан Мыңбайдың қатысуымен республикалық және қалалық этномәдени бірлестіктер активінің мәжілісі өтті. Жиналғандар елбасы Қазақстан халқы ассамблеясының 25-ші сессиясында этномәдени бірлестіктер алдына қойған негізгі міндеттерді талқылады. Біз көп ұлтты елміз, сондықтан Қазақстан халқы ассамблеясы барлық мемлекеттік жобаларға, оның ішінде жаһандағы Қазақстан мәдениеті, Қазақстанның 100 жаңа есімі жобаларына белсене атсалысып, бәріміздің басымызды біріктіретін бір жоба бар. Ол туған жер жобасы. Өйткені әрқайсымыз туып өскен жерімізді, кіші отанымызды ерекше жақсы көреміз. Ғалымдар, кәсіпкерлер барлығы туған жерінің дамуына өз үлесін қоса алады. Дөңгелек үстел жұмысына Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Абилфас Хамедов, Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің мүшелері, этномәдени бірлестік жетекшілері, жастар ұйымдарының, Қазақстан халқы ассамблеясы ғылыми сараптамалық тобының өкілдері, этникалық бұқаралық ақпарат құралдарының журналистері қатысты. Армян қауымдастығы қайырымдылық шараларына қатты көңіл бөледі. Диаспорамыздың көптеген өкілдері өздерінің туып өскен жерлерінде, Алматының айналасындағы ауылдарда спорттық алаң, дүкен, өндірістік цехтар салып бере алар еді. Журналистердің міндеті жолдауда, конституциялық реформаларда, президентіміздің мақаласын және басқа да құжаттарды терең түсініп, зерделей білу. Біз елбасының ойға алған мұратын, елді онан әрі дамыту жолында белгілеген бағыттарын қалың бұқараға жеткізе білуіміз керек. Іс-шара соңында Дархан Мыңбай Қазақстан халқы ассамблеясы атынан Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің мүшесі, Қазақстан Республикасының Барман Күрттер қауымдастығы президенті, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері,
филология ғылымдарының докторы, халықаралық жоғары мектеп ғылым академиясының және Қазақстан Республикасы әлеуметтік ғылымдар академиясының академигі князь Мирзоевты мерейтойымен құттықтады. Алматыдағы құрлық әскері әскери институтында Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің 25 жылдығына арналған салтанатта жиын өтті. Жиынға курсанттар мен офицерлер, сондай-ақ қорғаныс министрлігі мен Түрксіб ауданы әкімдігінің қызметкерлері қатысты. Қарулы күштер мен әскери құрылымдардың қай-қайсысы үшін де ең бастысы әскери тәртіп болған. Солай болып қалада береді. Қазақстан Республикасы қарулы күштері жеке құрамның идеологиялық тәрбие жұмыстарына айрықша көңіл бөледі. Идеялық сенімі солқылдақ. Өз ісінің дұрыстығына көзі жетпейтін адам отанын қорғай алмайды. Мерекелік бағдарламада әскери қызметкерлер күшімен дайындалған концерттік нөмірлер, сондай-ақ жас жауынгерлердің әскери спорттық дағдылары көрсетілді. Курсанттар көпшілік қауым алдында қару ұстап, қоян-қолтық ұрыс әдіс-тәсілдерін меңгеру және сын сағатта жол тауып шығу барысындағы шеберліктерін сынға салды. Ең үздік деп танылған жауынгерлерге Түрксіб ауданының әкімі Владимир Устюгов естелік сыйлықтар мен мақтау қағаздар табыс етті. Біз 1970 жылы құрылған Құрлық әскери институты аймағында тұрмыз. Бүгінгі күні бұл тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдер аймағында атағы мәлім әскери жоғары оқу орындарының бірі. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің 25 жылдығына арналған үлкен іс-шараның тап осында өтуі де жайдан жай емес. Институттың жеке құрамы бұл жолы да әскери дайындығының мықтылығын көрсетті. Әкемнен үлгі алып осы институтқа оқуға түстім. Ол осы жоғары оқу орны жанындағы училищені 1995 жылы бітірген еді. Мен де әке жолын қуып, әскери әулеттің дәстүрін жалғастырғым келеді. Мұнда Қазақстанның егемендігі мен тәуелсіздігін қорғайтын нағыз патриоттар тәрбие алып жатыр. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің құрлық әскері әскери институты құрылған күннен бастап, әртүрлі мамандық бойынша 17 мыңнан астам офицер дайындап шығарды. Қазіргі күні олар Қазақстан мен тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдерінің әскери бөлімшелерінде қызмет атқарады. Жуырда Алматы экономика және статистика академиясында мәңгілік ел жалпыұлттық патриоттық идеясы қазақстандық қоғам дамуының негізі тақырыбында жастар және ғылым атты халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Шараны Алматы қалалық Қазақстан халқы ассамблеясының ғылыми сараптамалық тобымен Алматы экономика және статистика академиясы ұйымдастырды. Басқосуға Қазақстан халқы ассамблеясы мен этномәдени орталықтарының мүшелері, қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесінің өкілдері, ғалымдар, магистранттар мен студенттер қатысты. Студенттер арасында ғылыми тәжірибелік конференцияның негізгі мақсаты бұл жастардың Қазақстан халқы ассамблеясының негізгі қоғамдағы орнын анықтау және де біздің академиямызда биылғы жылы Қазақстан халқы ассамблеясы орталығы ашылған. Сол орталықтың негізгі жоспарында Алматы қаласының ғылыми сараптамалық тобымен бірлесе отырып осы студентаралық конференция өткізіп жатыр. Жиында студенттер өзара пікір алмасып, патриоттық сезім дегенде немесе ғылыми сараптамасы студенттердің бір өз деңгейіне жетеді деген мақсатта өткізіліп отыр. Конференция қол жеткен жетістіктерге қанағаттанып тоқырап қалмай, ілгері ұмтылуымызға дем беретін мәңгілік ел идеясын насихаттауға арналып отыр. Мәңгілік ел идеясы бізге ой салып, үлкен міндет жүктейді және өзімізді тануға көмектеседі. Конференция студент жастардың арасындағы диалог ретінде өтті. Диалог алаңында полиэтникалық қоғам үлгісін құру, Қазақстан халқы ассамблеясының қызметімен мәңгілік ел жалпыұлттық патриоттық идеясы,
және Қазақстанды дамытудағы жастар рөлі туралы сөз болды. Пленарлық мәжілісте Алматы экономика және статистика академиясының өкілдері, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің, Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық зерттеу университетінің, Қазақ еңбек және әлеуметтік қатынастар академиясы мен Еуразия технологиялық университетінің студенттері мен магистранттары ғылыми баяндама жасады. Конференция өте өзекті тақырыпқа арналып отыр. Ол мәңгілік ел, содан кейін ұлтаралық, дінаралық татулық мәселесі. Мен де өзім осы конфессиялық келісім тақырыбын зерттеп осы конференцияға келіп отырмын. Жалпы біздің Қазақстан үшін ұлттардың және діндердің татулығы өте маңызды. Конференция мәңгілік ел құндылықтарын қалыптастырудағы Қазақстан халқы ассамблеясының рөлі, экономика және басқарудың өзекті мәселелері, Қазақстанның қаржы жүйесі, жаңа басымдық және даму үрдісі, қазіргі жағдайдағы экономика дамуының статистика, есеп және тексеру мәселелері, ақпараттық технологиялар мен қарым-қатынас дамуындағы заманауи үрдіс тақырыптары бойынша секция жұмыстарымен жалғасты. Родина Корей хоры 25 жылдығын атап өтті. Осы айтулы оқиғаға орай Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында мерекелік концерт болды. 25 лет это всё-таки дата. 25 жыл аз уақыт емес. Мен ұжымның барлық мүшелерінің алдында, сонымен қатар бұл күнде хор құрамында жоқ жандардың алдында да басым деймін. Ансамбліміз аға буын өкілдерінен тұрады. Олар әрбір әнді үйренуге үлкен жауапкершілікпен қарап, ерекше ынтықласпен орындайды. Біздің арамызда Қазақстанға 37-ші жылы қоныс аударған, сол жылдардың тауқыметін бастан өткерген жандар да бар. Родина халық қоры ертеден келе жатқан танымал ұжымдардың бірі. Хор ұжымы 1992 жылы Корей халық әндерін ерекше жақсы көретін жандарға арнап құрылды. Алматыдағы корейлер арасында мұндай адамдар аз болмай шықты. Әрине, ширек ғасыр ішінде ұжым құрамы өзгерді. Жалпы алғанда осы уақытқа дейін Родина хорында музыкалық білім алғаны бар, алмағаны бар 200-ден астам адам ән салған екен. Бүгінгі таңда хор құрамында 50-ге жуық адам бар. Анам орыс, әкем корей. Корей музыкасын білмей өстім. Орыс әндерін білетімін. Қазақ әндерінде үйреніп алушы ем. Ал корей әндерінің бәрі маған бір сарынды әуен сияқты естілетін. 7 жыл бұрын осы хорға келіп, корей әндерін ықылас қойып үйрене бастадым. Қазір кез келген корей әуенін бірден іліп әкетем. Ноталарға қарап, еркін шырқаймын. Қазір Алматыға ғана емес, бүкіл республикаға танымал Родина хоры мәдени орталықтардағы көркемөнерпаздар ұжымдарының бірінші республикалық фестивалінің лауреаты. Қазақстан корейлері өнер фестивалінің бірінші дәрежелі дипломының иегері. 2006 жылы «Мы едины» ән байқауында хор ұжымы екінші орын алып, мақтау қағазына ие болды. Бұл тізімді әрі қарайда жалғастыра беруге болады. Халық хоры атағына ие болуымыз ұжымымыздың ең басты жетістігі. Бізге Қазақстан Республикасы Мәдениет министрлігіндегі жоғары лауазымды адамдардан құрылған арнайы комиссия келді. Комиссия мүшелері жұмысымызды бақылап, дайындығымызды және концерттерімізді көрді. Олар жұмысымызды жоғары бағалады. Родина хорының әншілері мерейтойлық концертінде дәстүрлі және заманауи жанрларды шебер үйлестіріп, өздерінің өнерін құрмет тұтатын үлкен кішісі аралас барша көрермендерін репертуарының алуан түрлілігімен қуантты. Ұжым репертуарында корей, қазақ, орыс, ағылшын тілдеріндегі 80-нен астам ән бар. Родина хорын мерейтоймен құттықтауға Бидульги және Намсон Корей би ұжымдарының мүшелері келді. Бұл үшін мәнінде үлкен ықылас көрсетіп, мақтауға лайық өнер ұжымы. Халық хоры деген атаққа осыдан 10 жыл бұрын ие болған ұжым өзінің осындай құрметке лайық екенін әр концертінде дәлелдеп келеді. Қаланың ең әдемі концерт залдарының бірінде өткен мерекелік іс-шараға халық хорын сүйсіне тыңдайтын және осы ұжымның өнерін айрықша құрметтейтін көрермендер жиналды. Родина хоры тұнығы бұзылмаған ұлттық өнерді сақтап қалудың үлгісі, ал олардың әндері халықтың жан дүниесінің айнасы іспетті.
Кеште Родина хоры орындаған әрбір әнге көрермен үлкен қошемет көрсетті. Мерейтой иелер үшін көрермен ризашылығына бөленіп, алғысына ие болудан артық нендей сый болмақ? Тағамының өзіне ғана тән ерекшелігі болатыны неліктен? Мұның әр түрлі себептері бар. Бұған әрине ең алдымен сол халық өмір сүрген жердің географиялық жағдайы, мәдени дәстүрі, діні, сол елдегі тарихи жағдайлар әсер етеді. Ұлттық тағамдардың өзіндік ерекшеліктері де осы факторлардан туындайды. Ұлттық тағамдар құпиясы туралы білгіңіз келе ме? Ендеше қалам қағазыңызды алып, бүгінгі тағамның қалай дайындалатынын жазып алыңыз. Урия Курташирова Қырымда кең таралған жүзім жапырақтарын қосып жасалатын тағамды дайындау жолдарын айтты. Мен сіздерге Қырым татарларының сарма деп аталатын тағамы қалай дайындалатынын айтып бергім келеді. Оны жүзімнің жас жапырақтарынан әзірлейді. Ол үшін сиыр еті, езілмей пісетін күріш, маринатталған жүзім жапырақтары, пияз, аскөк, ақжелкен, тұз, бұрыш қажет. Ең алдымен тартылған еттен бастаймыз. Ара қатынас мөлшері 1:4 болатындай етіп алып, шикі күріш пен сиыр етін араластырамыз. Оған біраз пияз қосу керек. Пияз етке қарағанда шамамен 2 есе аз болуы тиіс. Оны ұсақ етіп турау керек. Неғұрлым ұсақ болса, соғұрлым жақсы. Тұз бен бұрыш қосып, осылардың бәрін мұқият араластырамыз. Ең соңында өткен жылғы егіс өнімінен дайындалған консервіленген жүзім жапырақтарын алып шығамыз. Жүзімнің жас жапырақтары тағамға айрықша қышқылтым дәм береді. Оларды көктемге жинайды да, қысқа арнап консервілеп қояды. Жапырақтың жылтыр жағын сыртына қарату керек. Домалақталған ет қоспасын жапырақтарға ораймыз. Ең бастысы, қоспалар сыртқа шығып тұрмауы керек. Сосын оларда шұңғыл ыдысқа тығыздап салып, тұздап, үстіне су құямыз. Кастрюльді отқа қойып қайнағаннан кейін, тағы 20-25 минут пісіреміз. Содан соң отты сөндіріп бетін жауып қоямыз. Сонда ол бабымен пісет. Ал біз оған дейін шай дастарханына қоятын тәтті дәмді тағамдар әзірлейік. Пахлава – Қырым татарларының шай дастарханына қоятын ұлттық тағамы. Айрықша ерекшелігі көп қатпарлы. 5-тен 45-ке дейін қатпарлы болады. Бұл тағамды әзірлеу үшін қажет қоспалар – ұн, жұмыртқаның сары уызы, сары май, сүт, қант ұнтағы, тұз, ванильді қант. Қамырын әзірлеу үшін ұннан басқасының бәрін қосып араластырамыз. Бұлар 3 жұмыртқаның сары уызы, 150 грамм сүт, аздаған тұз, және 2 шай қасық ерітілген сары май. Енді осыны ұнның үстіне абайлап құйып, жұмсақ етіп қамыр илейміз. Қамыр кем дегенде 15 минут тұру керек. Неғұрлым көп тұрғаны жақсы. Содан соң оны үлкен әрі жұқа етіп жазып, жайма нан істейміз. Оның бір жартысына жұмыртқаның ақ уызын жағамыз. Жайма нанды оқтаумен жұқалап жазып, қиық шалап кесеміз. Оны сыртына айналдырғанда мына тәрізді қатпарлы жапырақшалар пайда болады. Енді пахлаваны қайнап тұрған өсімдік майына салу керек. Осы кезде оның қатпарлары раушан гүлдері сияқты болып ашылады. Оларды тәрелкеге салып, бетіне қант ұнтағын себеміз. Бұл кезде сарма да дайын болып қалады. Енді мерекелік дастарған жая беруге болады. Астарыңыз дәмді болсын. Әдетте сарманы қаймақ салып жейді. Қаймақ жас жүзім жапырақтарының қышқыл дәмін жұмсартып, тәбетіңді аша түседі. Сарма дайындаудың біз ұсынған әдіс-тәсілдері аспаздық шеберлігін шыңдай түсуге құштар қыз-келіншектердің көңілінен шығарына сөз жоқ. Келесі бағдарламада Қазақстан Республикасында тұратын этникалық топтардың мәдениеті,
әдет ғұрпы мен салт дәстүрлері және көп ұлтты еліміздегі өнер, музыка, әдебиет саласындағы халықаралық жобалар туралы сюжеттер легін жалғастырамыз. Бір аптадан кейін дәл осы уақытта Қазақстан ұлттық телеарнасында қайта жолыққанша, қош сау болыңыздар.